өліп 100 жылдан кейін қайта тірілген адам. Бұл кісі жайлы Бақара сүресінің 259-шы аятында айтылады. Ол кісі есегіне мініп, бір қирап қалған елді мекеннің қасынан өтіп бара жатады ғой. Сөйтіп қарап тұрып, осы адамдар өлді. Алла оларды қалай тірілді деген? Деп Алланың қайта тірілтуіне бір күмән келтіреді ғой. Дәл осы сәтте Алла Тағала оның жанын алып қояды. Сөйтіп 100 жыл өткеннен кейін қайта жанын береді ғой. Сөйтіп анау ұйқысынан оянғандай оянады. Алла сұрайды. Қанша уақыт ұйықтадың дейді. Бір күн немесе соның бір бөлігі дейді. Жоқ, сен 100 жылға ұйықтап кеттің дейді. Сенбесең тамағыңа қара дейді. Жаңағы адам мен есте кетіп баратқанда қоржына тамақтар салып алған ғой. Қараса шіріп уже жоқ болып кеткен ғой тамақ. Сусыныңа қара дейді. Сусыны да жоқ болып кеткен. Есегіңе қарашы дейді. Қараса уже баяғыда есегі өліп, сүйегі шіріп, сүйегінің қалдықтары қалған ғой. Ана адам аң-таң көз алдында есектің сүйегін етпен қаптап, еттің сыртынан теріні қаптап, көз алдында есекті тірілтеді ғой. Алла айтады, сені адамдарға белгі ретінде жіберемін дейді. Сөйтіп ол кісі есегіне мініп, еліне қайтады. Еліне барса, заман басқа, адам басқа. Сол сәтте Алланың әр нәрсеге күші жететінін білдім дейді. Аллаға жоқ нәрсені бар қылу өте оңай да. Мысалы, біз жоқ болдық. Алла бізді ұрық қылды, бір кесек ет қылды, анамыздың құрсағында жан берді, сөйтіп дүниеге әкелді. Енді осы бар адамды өлтіріп, қайта тірілту Аллаға вообще проблема емес та. Өмірде мысалдар да көп. Ағаш көктемде гүл дейді, жазда өсет, жайқалады, күзде жапырақтары түседі, қыста өледі. Бірақ көктемде қайта тіріледі ғой. Шөп те солай, көктем жазда өсет, жап жасыл болады, күзде сарғайып шірейді, қыста топырақ болып жоқ болып кетеді. Бірақ көктемде қайтадан өсіп жатқан шөптерді көреміз да. Сол сияқты адам да өмірден өткеннен кейін қайта тіріліп Алланың алдына баратын күн болады. Адамның өмірде құлпырған көктем сияқты болады, жайқалған жаз сияқты болады, қаусаған күз сияқты болады. Артынан аппақ қыс сияқты ақ кебінге оралып өлетін күн де болады. Бірақ қыстан кейін көктем келіп тіршілік пайда болған сияқты адамның да өлінен кейін қайта тіріліп Алланың алдына баратын күні болады.